Сәлем достар, сіздермен бірге Рамазан, біздің бөлмеге қош келдіңіздер. Қазір мен полицияны атам. Маған лайк басып тіркеліп кетіңдер. Қазір мен полициямен төбелесемін, атсам. Полицияны өлтіріп тастадым. Полиция келе жатыр. Оны атсау керек қазір. Қазір мынамен төбелесемін мен қазір. Аяқта вайни келе жатыр. Маған вайни келіп тұр. Мен қазір өліп қалмасам болды. Өлмей деген әлі. Ана полицияны қазір қағып кету керек. Жоқ, қағылмай қалдым, барып қаша беремін барып. Қазір мен оны ұрып тастаймын. Е-май, ананы қағып кеттің ғой. Е-май, машинам түтін шығып жатыр. Қазір мен бір қазір мен жақтан секіріп кетемін, өртенейін деп жатыр. Уах, е-мое, құлап түстім ғой машина. Е-мое, мен саған. Қазір мен тұрады, қуат жіберіп бір удармен. Е-май, бір удармен қуата алмай қалдым. Анам көмектесе салады. Анаған. Жалғасы ертең.